Қайырлы кеш, қадірменді көрермен, эфирде әдеттегідей кешкі жаңалықтар топтамасы. Студияда мен Ершат Жаскелеңұлы. Алдымен назарларыңызға бүгінгі жаңалықтар аңдатпасын ұсынамыз. Биылғы жылы 55 тұлға еңбек заңнамасын бұзғаны үшін жауапқа тартылған. Тексерістің нәтижесінде 85 азамат жұмыстан шеттетіліпті. Батыс қазақстан облысы Ақжайық ауданында бизнес кең көлемде дамып, ауданның әлеуметі артып келеді. Балабақшаларда өрт қауіпсіздігі тексеріліп, тексеру қорытындысына сәйкес 50 балабақшаға ескерту берілген. Қазақстандық телеарналарды толық цифрландыру қарқынды жүріп жатыр. Көрермен үшін мәтіні жазылып, жан-жақты өңделіп шыққан әдемі бейне түсірілім ұсынылады. Ал көгілдір экранның арғы жағындағы ішкі асханасы көпшілік үшін беймәлім. Енді мемлекеттік ұлттық арналар сандық эфирде еңсеруде. Бұл орайда аймақтық арналардың жағдайы мәз емес. Аймақтық телерадио таратушы қауымдастығы Қазтелерадио акционерлік қоғамының бекіткен тарифін тым жоғары деп отыр. Аймақтық арналар бұл жүкті игер алмайды. Қазақстанда жаппай цифрландыру жүріп жатыр. Бұл үрдістен телеарналарда қалыс қалып жатқан жоқ. Еліміздегі баламалы жүйеден цифрлық телеарнаға көшу басталды. Бұл дегеніміз теледидар қарау үшін кәдімгі антеннаға қосып көру мүмкін болмайды. Міндетті түрде қосымша жабдық сатып алып, цифрлы арнаның рахатын көресіз. Ал аймақтық телекомпаниялар кезінде жиілікті сатып алғанды. Қазір сол арқылы өнімін таратуда. Мұнда лицензияны сатып алу құны 100 000 доллармен есептеледі. Берілген лицензиялар мерзімсіз болғанды. Енді арналардан жиілік кері қайтарылып алынды да тариф бекітілді. Бұл орайда ұлттық оператор болып табылатын Қазтелерадио компаниясы қойған тарифті аймақтық арналар игере алмауы мүмкін. Бұл өңірдегі телеарналардың өміршеңдігіне қауіп. Алматинскому, астанинскому телеканалу посильно, то региональному телеканалу очень тяжело. Алматы, астанадағы телеарналар бұл тарифті игере алады. Аймақтық арналар үшін бұл ауыр жүк. Ал аймақтық телеарналарсыз өңірдің проблемаларын толық көрсетіп жеткізу мүмкін емес. Бірде бір ұлттық арна өзінің уақытын аймақ жаңалықтарын таратуға толық бермейді. Өйткені ұлттық арналар ұлттық тақырыптарды, ұлттық реформаларды, республикалық деңгейдегі мәселелерді көрсетеді. Аймақ тұрғындары үшін өз өңірінің телеарнасы жақын. Қазтелерадио тарифтері аймақтық телеарналар үшін өте ауыр, қымбат. Енді ай сайын төлеуге мәжбүрміз. Ақпарат министрі бұл сапалы цифрландырылған өнім тарату үшін жасалып отырған шара дейді. Ол кабель болмасын, спутник болмай, ол тікелей эфирлық телевидениені біз цифрлыға түсіріп, олар қарапайым ауылда отырып, нені қосса, ауыл тұрғындары үшін сол жағын ойластырып ұмытпауымыз керек сол жағын. А тарифтерді қазір қарап жатырмыз, ол бір күндік мәселе емес, ол күнде жыл сайын ауыстырып тұрады. Бір жағы төмендейді, бір жағы көбейді. Бірақ жалпы деңгейге қарағанда бірінші мультиплекс пен екінші мультиплекстің тарифтері екі есе түсті. Осылайша өңірлік арналар Қазтелерадио бекіткен тариф тастан да ауыр деп отыр. Ал акционерлік қоғам басшылығы болса, өздері бекіткен тарифтен жабдықты күтіп ұстау шығындары өтеледі дейді. Бізде қазір екі мультиплекске бөлінеді. Бірінші мультиплекске кіретін ол біздің мемлекеттік теледидарлар. Олар қазір төлейтін ақшасы 311 теңге бір ватқа. Екінші мультиплекске коммерциялық теледидарларға бізде қоятын тариф 159 теңге. Одан арзандау бойы екі рет. Енді білмеймін қалай қиналып жүреді олар. Үш айда бір рет осындай не эксплуатация үшін, жақсы эксплуатация үшін бір рет осындай нелер жасайды, профилактика. Ол бәрі обслуживание деген сөзмен айтқанда, оны ақша төлінеді. Алайда телерадио таратушылар болса, 5 жылда бір телемұнараны сырлағаннан басқа ол жерде әкетіп бара жатқан шығын жоқ деп отыр. Бүгінде Қазтелерадио компаниясында 2900 адам қызмет етеді. Бұл жалғыз ұлттық оператор. Аймақтық телерадио таратушы қауымдастығы өкілдерінің айтуынша, кезінде табиғи монополияларды реттеу комитеті Қазтелерадио тараптан лауазымын асыра пайдаланушылықты әшкерлеген болатын. Нәтижесінде акционерлік қоғам әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Тергеу барысында Қазтелерадио телекоммуникациялық техникалар мен жабдықтарға қызмет көрсету тарифтерін жоғары бағамен бекіткен анықталды. Бұл істі Алматының әкімшілік соты қарағанды. Нәтижесінде компанияға 11 миллион теңге айыппұл салынып, 160 миллион теңге көлеміндегі монополиялық табысы тәркіленді. Есеп комитетінің мәліметінше 2014-15 жылдары Қазтелерадио 13 миллион теңгені негізсіз жұмсаған, 360 миллион теңгені өз қызметкерлеріне сыйақыға таратқан. Бұл табыс көзінен 25 есеге артық.
Алайда қазтелерадио мұның бәрін жоққа шығарады. Ал қызметкелер жұмысының қауіптілігіне қарамастан, сияқын өте сирек алады. Телекоммуникация саласында қызмет көрсету оңай шаруа емес дейді ондағылар. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанада. Биылғы жылы 55 тұлға еңбек заңнамасын бұзған үшін жауапқа тартылған. Тексерістің нәтижесінде 85 азамат жұмыстан шеттетіліпті. Бұл туралы облыстық еңбек инспекциясының мамандары мәлімдеп отыр. Өңірімізде жалақыны төлеуге құлықсыз болған 185 өндіріс ошағы қарыздарын өтеген. Еңбек шарттарын жұмыс беруші қаншалықты сақтайды? Азаматтар еңбек нарығында құқықтарының қорғалуы үшін қандай шараларды қолға алуы керек? Толығырақ арна тілшісінің сюжетінде. Еңбек нарығында жұмысшылардың құқығы жиі бұзылып, азаматтардың өміріне қауіп төндіретін деректер өкінішке орай кездесіп отырады. Биылғы жылдың 9 айында жұмыс орнында мерт болған марқұмдардың саны 3. Жалпы еңбек заңнамасының бұзылу фактілері бойынша түскен арыз шағымдар мен құқық қорғау және мемлекеттік органдардың талаптары негізінде әртүрлі меншік нысандағы кәсіпорындар мен ұйымдарда 273 тексеріс жүргізілді. Жалақы дауы да күн тәртібінен түспейтін мәселенің бірі. Биылғы жылы 741 азаматқа тиесілі жалақы толықтай төленген, оның құны 228 миллион теңгеден асып жығылады. Сала мамандары барлық жұмыс беруші қызметкерлердің жалақысын әрбір айдың 10-шы жұлдызынан кешікпей төлеуі керек дейді. Результаты принятых нами мер. Еңбек шартында көрсетілген уақыттан жалақы немесе өзге де төлемдер жұмыс берушінің тарапынан кешіктірілсе, жұмыс беруші кешіккен күн үшін қосымша ақы төлейді. Екіншіден, жұмыс беруші жалақыны үнемі кешіктірсе, әкімшілік және қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Сала мамандары жұмыс беруші мен жұмысшының арасында қандай да бір кикілжіңдер орын алмас үшін ең алдымен еңбек шартын жасауға кеңес береді. Тажар Хамитова, Ербол Аманшин, Рустам Жұмашев, ТДК Қыркүйек телеарнасы. Оралдағы Омега көпірінің жөнделуге жабылуына байланысты қаладағы көлік қозғалысы қиындамайды. Жолаушыларға ешқандай алаңдауға негіз жоқ дейді сала мамандары. Орал қалалық жолаушылар көлігі және автокөлік жолдары басқармасының басшысы Қайрат Мұхамбетқалиевтің сөзінше, 3-ші, 13-ші, 35-ші және 7-ші қоғамдық көліктерінің қатынау маршруты өзгертіледі. Бүгінгі таңда жол ережесін қадағалау және қауіпсіздік шараларының күшейту мақсатында жергілікті полиция қызметі мен аталмыш басқарма біріккен келіссөздер жүргізу үстінде. Основные автобусные маршруты это у нас. Енді жоғарыда аталған қоғамдық көліктер Карбышев, Чуйкова, Есенғалиев, Момышев және Әбілхайыр хан мен Сверлов көшелері арқылы қатынайтын болады. Бастапқы уақытта қиындықтар туындауы ықтимал. Өйткені қоғамдық көліктердің маршруты өзгереді. Сол себепті түсіністік танытуларыңыз сұралады. Кәсіп түбі нәсіп. Батыс Қазақстан облысының Ақжайық ауданының азаматтары осы сөзді саналарына әбден құйып алғандай. Олай дейтініміз, ауылда өз кәсібін ашып, шаруасын дөңгелетіп отырған азаматтар саны күн санап артып отыр. Олар мемлекеттік бағдарламалар арқылы несиеге қол жеткізіп, кәсіптерінің аясын кеңейтіп отырған жандар. Арна тілшісі Ақжайық ауданына арнайы барып, кәсіп иелерімен тілдесіп қайтты. Мына тұрған ғимарат туралы осыдан 3-4 жыл бұрын ешкімге керексіз, далада қараусыз қалған еді деп айтса сенбес едіңіз. Ярасымен далада бос қалған ғимаратты мемлекеттен алып, арнайы кәсіп орнына айналдырып отырған ол Асылбек Қалелев есімді азамат. Қазір бұл жерде көлік жөндеу орны, көлікті жууға арналған орын, бір сөзбен айтқанда машина түрлерінде қызмет көрсету кешені жұмыс жасап тұр. Бұдан бөлек жанында шағын асханасы да жұмысын бастағалы тұр. Бір сөзбен айтқанда керексіз қалған ғимарат елге керекті, халыққа қажетті орталыққа айналып Осыдан 3-4 жыл бұрын осы бос тұрған ғимаратты алдым. Сосын машина жуатын, жөндейтін орын ашуды көздедім. Қазір жұмыс жүріп жатыр, бастамасы жаман емес. Енді бірер күнде жанынан асхана ашуды да жоспарлап отырмын. Жолаушыларға толықтай жағдай болса екен деймін. Ақжайық ауданында кәсібін ашып, игілігін көріп отырғандар жетеді. Сондай жандардың ішінде нәзік жандылар да бар. Мысалы, Айна Айденова есімді келіншек сұлулық салонын ашып, ауыл тұрғындарына қажетті қызмет түрлерін көрсетіп отыр. Шаш сәндеу, тырнақ әрлеу, бет әрлеу дегендер осы жерде жасалады. Ал Айжан Данаева есімді азаматшада сұлулық салонын іске қосқан. Алдағы уақытта кәсіптің аясын кеңітіп, машинаға арналған қызмет көрсету орталығын ашуды да жоспарлап отыр. Мемлекеттік көмек ретінде 241 мың сум ретінде көмек көрсетілген. Үлкен рахметімді айтамын көп-көп. Осы маған қолдау көрсеткендеріне. Өзім енді 17 жыл болды жұмыс жасағанмын. Енді оған дейін арендада жүрдік. Ал қазір енді өзіміздікі ғой енді. Осы арманымыз еді. Мемлекет қазір кәсіпте нәсіп табамын деп отырған азаматтарға үлкен қолдау көрсетіп отыр. Ақжайық ауданы бойынша бизнес бастау жобасы аясында 175 адам кәсіпкерліктің қыр-сыры туралы оқудан өтіп,
солардын 25-си кәсібін ашамын деп несие алып үлгерген. Ал бизнес кенеші жобасы бойынша бір ғана Тайпақ ауылының өзінен 30 адам оқудан өткен. Мұндай жұмыстар Чапай ауылдық округінде де жүріп жатыр. Көптеген азаматтарымыз өзінің кәсіпкерлік бастамасын жақсы бастап келатыр. Ең қуантарлығы соның ішінде көбісі жастар. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлік дамыту бағдарламасының аясында шағын несие алып, өзінің ісін ашып, ауылға тұрғындарға пайдасын зор тигізіп жатыр. Бұл орайда біздің ауылдық округтің орналасқан жерін айту керек. Мына 9 жолдың торабында тұр дейді ғой, сол біздің транзиттік потенциалды соны тұрғындар жақсы түсініп, соны кәсіпкерлікті ашып, жолдың бойындағы жаңа тамақтану орталықтары бар. Қазір Ақжайық ауданы бойынша 1811 кәсіпкерлік субъектісі тіркелген. Ауданда мемлекеттік бағдарламалар арқылы 85 адам несиеге қол жеткізген. Қазір солар ауданның экономикасының дамуына үлес қосып, адамдарды жұмыспен қамтып отыр. Ақжайық ауданы бойынша қазір бүгінгі таңда тіркелген 1811 кәсіпкерлік субъектісі бар. Оның ішінде бүгінгі күнге 1764 белсенді қызмет жасап жатыр. Жалпы ауылда 18 ауылдық округте кәсіпкерліктің қарқынды даму үрдісі байқалады. Біздер болса қаланы санамағанда Зеленов пен Бөрлі аудандарынан кейін кәсіпкерлік субъектілерінің санынан Зеленов пен Бөрлі аудандарынан кейінгі орындамыз. Ауданның әлеуетін арттыру мақсатындағы жұмыстар алдыда жалғаса бермек. Жанат Күшкінбай, Мирулат Жағапаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысы Ақжайық ауданының орталығында үш бірдей көшеге күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілген. Дәл қазір жұмыстар аяқтала келіпті. Аудан билігі алдағы жылда да жол жөндеу жұмыстары жалғасатынын айтып жеткізді. Биыл Ақжайық ауданының орталығындағы жол жөндеу жұмыстары үшін бюджеттен 175 миллиондай қаржы бөлініпті. Қазір аудан ішіндегі үш бірдей көшедегі жол жөндеу жұмыстары аяқтала келген. Бұдан бөлек аудан ішіне қатынайтын арнайы маршрут іске қосылып, тұрғындардың игілігі үшін аялдамалар қою жұмыстары жалғасып жатыр. Жалпы аудан орталығына 10 аялдама орнату көзделген. Әрі тұрғын үйлердің алдына арнайы қоқыс төгетін алаңдар әзірленіп жатыр. Бұның бәрі тұрғындардың таза, қауіпсіз өмір сүрулері үшін жасалып жатырған дүниелер. Биыл үш көше жөнделді. Жалпы ұзындығы 2 километр 300 метр, атап айтпасақ Панфилов көшесі, Айтиев көшесі және Қонаев көшесі. Әзірге жұмыстары аяқталуға жақын, асфальт төселді, оның үстінен қазір жол белгілер, жолдың үстіндегі белгілер сондай жұмыстары қалып отыр. Аудан ішінде биыл үш көшеге жөндеу жүргізілген. Келесі жылы 4 көшеге жөндеу жүргізу жоспарланып отыр. Қазір солардың құжаттары тапсырылып жатыр дейді мамандар. Мен осы ауылдың тұрғынымын, байырғы тұрғынымын. Мына жол салынып жатыр, мына көшеміз көркейіп жатыр, мына автомобильдер жолдар кеңіп жатыр. Халықтың игілігіне пайдалануға соны тапсыруға тырысып жатырмыз. Қазір жұмыстар аяқтала келген, енді жол бойындағы таңбаларды орнату жұмыстары жүргізілетін болады. Жанат Күшкінбай, Мирболат Жағапаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Көктемде орын алған Кемеровтегі қайғылы оқиғадан соң білім беру ұйымдарында қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Осыған орай 3 ай мерзім ішінде төтеншеліктер облыстағы барлық білім беру ұйымдарында қауіпсіздік шараларын нысанға алды. Тексеру қорытындысына сәйкес 50 балабақшада оқулықтар орын алып, хаттама толтырылып, түзеу жұмыстары үшін мүмкіндік берілген еді. Әйтсе де кей бөбекжайлар қателіктерді түзетпей, іс сотқа жолданып 4 миллионнан аса айыппұлға тағылыпты. Аталған тексеріс бойынша бұл жұмысты қалпына келтірілмеген объектілерге, яғни 21 объектіге әкімшілік құқық туралы кодексінің 462 бабының 3-ші тармағы бойынша хаттама толтырылып, Орал қалалық сотына жолданған болатын. Орал қалалық сотының шешімімен бүгінгі таңға дейін 21 хаттама толтырылып, 4 миллионнан астам сомасы көлемінде айыппұл салынған болатын. Дариян ауылында аналар күні аталып өтілді. Аталмыш мерекеге нәзік жандылардың құқығын жоғарғы мәртебеден қорғап жүрген жандар мен еліміздің демографиясына атсалысып жүрген алтын құрсақ аналар қатысты. Салтанатты шара гүлдер фестивалінен бастау алған еді. Толығырақ арна тілшісі баяндап берсін. Заңға жазушы Мұхтар Әуезов ана бір қолмен бесікті тербетсе, бір қолмен әлем тербететіп, аналардың маңыздылығын, олардың қызметін осылай айқындап берген еді. Е, ананың ел үшін, қоғам үшін атқарып жатқан жұмысы ұшан теңіз. Ұлттың кемел келешегі де ананың берген тәрбиесіне тікелей байланысты. Осы ретте ана күніне орай Зеленов ауданына қарасты Дариян ауылында салтанатты жиын ұйымдастырылды. Шараға көпбалалы аналар, нәзік жандылардың құқығын түрлі мінберлерден қорғап жүрген шенділер қатысты. Ана деген ерекше тұлға. Көңіл бөліп, осы арнайы бір күн белгілеп,
Сондықтан елімізде осы күнді атап өтуге барлық мүмкіндік жасалып, қазіргі таңда осы ауқымды шаралар осыған байланысты өткізудеміз. Салтанат шараға қатысқан көпбалалы аналар соңғы жылдар мемлекеттің қолдауын айқын сезініп, түрлі мәдени шараларға қатысып жүргендеріне ризашылығын білдірді. Өте қуаныштымын. Күшті бәрі бізді күтіп, бізге арнап концерт қойып жатыр. Выставка гүлдерінің хризантемаларын. Өте қуаныштымын. Бізде көп балаларын аналамыз ғой. Кішкене енді бізге уақытын беріп, біздің көңіл көтеріп, кішкене оптимистический настроение деген. Салтанат шара аудандық өнер базардың даярлаған концерттік бағдарламасымен қорытындыланды. Ажар Хамитова, Ербол Аманжин, Рустам Жумашев, ТДК Рек телеарнасы. Мишта дүгіндер желісі көптен күткен жеңіліктер науқан жариялайды. Көзгі науқанда индустрилатын шара қазаның 26-сынан басталып, 28 аралығында болып өтпек. Акция дүкен сөресіндегі барлық тауарға арналған. Жеңіліктер науқанында тауардың ақысын ай сайын бөліп төлі мүмкіндігі де қарастырылған. Оралдықтардың талғамынан шығып, қала тұрғындарының сүйікті дүкеніне айналып үлгерген мечта дүкендер желісі кезекті жеңілдіктер науқан жариялайды. Аталмыш науқан қазанның 26-сына басталып, 28-і аралығында жүзеге аспақ. Акция аясында дүкен сөресіндегі барлық тауарды арзан бағамен сатып алу мүмкіндігінен қапы қалмаңыздар. Соңғы үлгідегі телефондар, ноутбуктер, теледидарлар, ас үйге қажетті техника мен тоңазытқыштардың алуан түрін кір жуатын машиналарды да сатып алуға болады. Құрметті қаламыздың тұрғындары мен қонақтары, мечта дүкендер желісі тұрмыстық техникаға 3 күндік күзгі жеңілдіктер жариялайды. 26, 27 және 28 қазан күндері тауарларды қолма-қол төлем арқылы және бөліп төлеуге керемет қолайлы бағамен тиімді шарттармен сатып алуға мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар. Келіңіздер, біз сізді көруге қуаныштымыз. Мечта дүкенде желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекен жайында орналасқан Азизы сауда үйі мен Сырымдатып көшесі 11 мекен жайында. Асыға күтеді. Мечта бұл армандар орындалатын мекен. Әйел зат үшін жағымды жаңалық. Союз Миха тондар жәрмеңкесі тағы да бірнеше күнге созылатын болды. Бұл жолы жаңа тон түрлерімен қатар жеңілдіктер қатарда көбейген. Толығырақ алдағы бейне қатарда. Бұл әрине классикалық стильді қыз келіншектер үшін жағымды жаңалық. Енді ең әдемі жайлы әрі жылы сырт киіміз деп әуреге түспейсіз. Ойыңыздағы ішікке әлде қол жеткіземін десеңіз, жәрмеңкеге келігуге асығыңыз. Мұндағы тондардың тігісі жатық, фурнитурасы орнықты, түктері де ұнамды. Ерлерге арналған тондардың да сан алуан түрі бар. Ал әйелдер үшін ұзын және қысқа түрлері де кездеседі. Өнімдер негізінен Ресей мен Канадада шығарылған. Көрме орталығына барсаңыз, таңдау көп, басы талғамыңыз жоғары болсын. Сонымен қатар көрмедегі арнайы мамандар сіздерге жәрдем беріп, тұлғаңызға қонымсын таңдап беруге көмек көрсетеді. Жаңа жыл қарсаңында таптырмас сыйлықтың бірі тон екен, естеріңізден шығармаңыздар. Мы предоставляем скидки до 50%. Солтүстік Кавказда орналасқан Пятигорск қаласы ежелден тон жасаумен аты шықты. Мұнда сіз тондардың барлық түрін, барлық өлшемін таба аласыздар. 40-тан бастап 74-ші өлшемге дейін бар. Дене бітімі толықтарда мұнда өзіне қажеттісін қиналмай таба алады. Ресейлік Союз Меха зауытының өнімдері алғаш рет сатылымға шығарылып тұрған жоқ. Сол себепті 5000-нан аса тон түрлерінің сапасына күмән келтірудің қажеті жоқ. Мұнымен бас қазақстандық әйел заты толықтай келіседі. Мұнда сіздер әйелдер мен ернерге арналған тондардың сан алуан түрін табасыз. Бұлғын, ішік, қаракөл, ел терісінен жасалған тон, тағысын тағылар барлық сіздің көңілдеріңізден шығар анық. Ал тауарларға 30%-ға дейін жеңілдіктер бар. Саудаласуға да болады. Тіпті банк арқылы бөліп төлеп, несиеге де рәсімдей аласыз. Союз Меха көрмесі Сырымдатып көшесі 28-де 2 мекенжайындағы Твой дом Квант сауда үйінде қарашаның 11-ші жұлдызына дейін жалғасады. Ойыңыздағы ішікке тезірек қол жеткіземін десеңіз, жәрмеңкеге келуге асығыңыз. Себебі санаулы күндерден соң тондар жәрмеңкесі өз жұмысын өзге қалада жалғастырады. Қадірмен дағайын, бүгінге түскен жаңалықтар легі осымен тәмәмдалды. Қаперлеріңізге сала кетейік, біздің жаңалықтарымызды әрдайымда www.tdk42.kz сайтынан, немесе Instagram, Facebook, YouTube желілерінен толықтай біле аласыздар. Айтар әңгімеміз салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Тек жақсы жаңалықтарды жүздескен шағайын.
Корея демеушісі Энли Асия. Энли Асия, біз сіздің үйіңіздің жайлылығын қамтамасыз етеміз. Біз сіздерді Орал қаласы Еуразия көшесі 87 мекен жайында күтеміз. Байланыс нөмірі 8777-671-7944. Энли Асия. Энли Асия. Біз сіздің үйіңіздің жайлылығын қамтамасыз етеміз. Біз сіздерді Орал қаласы Сарайшық көшесі 79-2 мекен жайында күтеміз. Телефон нөмірі 50 77 877 977 79 44.